Сәлем, достар, қалайсыңдар? Достар, ең бірінші арнама жазылып, лайк басуды ұмытпаңдар. Ал ендеше кетті. Бүгін біз лайфхакты кесетін боламыз. Бірінші лайфхак: осындай шайдың сабалтасын аламыз. Достар, сіздерге біреу алса, сіз онда екі амонта істеуге болады. Біреуін екеу тұруға болады. Ең бірінші осылай асамыз. Балалар, қайсы болғанда үлкендер болсын. Енді мынаядын кесеміз. Бұл жерде ендеше сайтан байдым. Енді мынаяқтан кесеміз. Достар, екеу шықты біреуінен. Достар, бұны үйге тұлданыстар. Бұл лайфхак жұмыс істейді. Бұда лайк басамыз. Ал ендеше екінші лайкты төсетеміз. Осы салфеттеген тәсіл масты жасайтын боламыз. Бірінші асамыз. Достар, енді біреуін алды. Бізде осындай размер. Сәнеге жеті істедің, осылай істейміз. Сәнеге қайсымен тыдамыз. Тәсілше осындай. Достар, біз осы жерден түсе береміз. Достар, бір жерде істеп алатын болсаңдар, масты соқ болса, осыны жасауда болады. Бұны әр сағаттан кейін астыру керек. Бұл лайфхак жұмыс істейді. Достар, енді келесі лайфхакты төсеміз. Достар, мен ғана далада тамастыны төсетті. Достар, сізге үйге әдемі масты жасағыңыз келсе, осы лайфхакты қалаңыз. Достар, бізге тағы да салфетка керек. Асамыз. Біреуін аламыз. Сәнеге осылай қосамыз. Достар, біз мынаны тәсіл төсадын істейміз. Осылай бүктеп етесін тұтамыз. Біз осылай сатамыз. Сәнеге ауыз садын тұтамыз. Бұл масты хәл елеске ұқсайды. Мына жерден тұтамыз. Достар, осындай. Достар, осындай масты сықтым. Енді мұлын жасаймыз. Екі тостам. Бір тоста. Достар, бұл шарпетті үлкен болданнан, бұл менің бетімнен үлкен. Достар, сіздер өзіңіздің бетіңізге хасаңыздар. Бұл лайфхак отаса. Достар, бүгінгі видео ұнаса лайк басып, достар, лайфхак ұнаса лайк басып, арнада жазылып кетіңіз келсем. Достар, онда сау болыңыздар.